Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының жаңалықтар топтамасы. Студияда Қайрат Айдашев. Тілшілер дайындаған жаңалықтармен таныс болыңыздар. Тылсым табиғат апатынан зардап шеккен Сұрыптау елді мекеніне бүгін көмек жеткізілді. Ірілеу қойларыммен қайсы бір сиырлар мамын қапты да, ұсақ қойларым есіктің аузында күлше болып жатыр екен. Алғаш рет облысымызда жыл тәрбиешісі байқауы бастау алды. Жол қозғалысы жас инспектор жасақтарының 21-22 сәуір аралығында 15-ші қалалық слеті болды өтті. Қарағанды қаласы номер 101-ші мектеп-лицейінің жас жол инспекторлар отряды сап байқауына дайын. Командир Ошанова. Қарағанды электронды қоқыстардың ортасына айналып келеді. Шығарылып тасталған тұрмыстық техника, ұялы телефон, компьютерлердің құрамындағы ауыр металдар ауаға тарап, қоршаған ортаға тіршілікке өте күшті әсер етуде. Қаламызда электронды қалдықтарды қабылдайтын кәсіпорынға мекемелер қаржы төлеп өткізуде, ал қарапайым тұрғындарға ондай қоқысты қаржы төлеп өткізуге қаржысы да, ақыласы да жоқ. Экология министрінің айтуынша, осында электрондық қалдықтарды өңдейтін зауыт салу керек. Ол үшін ең көп өндірістік қалдықтар шығаратын орталық Қазақстан мен шығыс Қазақстан облыстарының жері таңдалған. Министрлік тендер жариялаймыз дегенмен, оның өзі әзірге тек жоба ғана. Ал органикалық ластағыштардың құрамына енетін сынап, никель, кадмий сияқты 75 ауыр металл бар. Олар ішкен су, жұтқан ауамен бірге адам ағзасына сіңіп, заманауи ауырлар тудырса, келешек ұрпақты да түрлі жағдайға орындыруы мүмкін екендігін ғалымдар дәлелдеген. По переработке вот именно электронных устройств. Ондай электронды қалдықтардан өте бағалы металдарды аламыз. Ал қажетсіз болып қалғандарын қайта өңдеу қажет. Оларды далаға жай тастай салса, қоршаған ортаға 25-50%-ға дейін зиян келуі мүмкін. Канадалық ғалымдар Қазақстанға келгенде Өскемен, Шымкент, Теміртау қалалары ауа райының өте жоғары дәрежеге дейін ластанғаны жаһандық дәуір дерті екендігін қынжыла атап өткен. Смонаде идет ряд. Далее цирконий идет ряд. И здесь, включая свинец, висмут, таллий, являются очень вредными для окружающей среды. Әлемде ғалымдар өндірістік электрондық қалдықтардың зиянын арнай зерттеп отырады. Бізде ауызша айтылғанмен әлі ешкім нақты зерттеген жоқ. Электронды заттар ғимарат ішінде қалтада болса, ешқандай залал жоқ. Ал топыраққа тиген соң керісінше әсер бермек. Старый сотовый телефон, его нельзя выбрасывать. Ескі ұялы телефондардың өзі 2 шаршы метрге залал келтіруі мүмкін. Ол қалтада жүрсе зиянсыз. Күннің көзі топырақ ауамен араласқан соң даттанады. Химиялық реакцияларға түсіп, зиянды химиялық қосындыға айналады. Промотход Қазақстан кәсіпорны жалпы техникалық қалдықтарды қабылдайды. Ол үшін облыстағы мекемелер өздерінің техникалық қоқыстарын килограммына орташа есеппен 220 теңге төлеп өткізеді. Олар медициналық құралдар, компьютер, тұрмыстық техникалар, ал халықтың органикалық қалдықтарды қаржы төлеп тапсыруға құлқы жоқ. Ол шарамен әкімшілік айналысу керек дейді зауыт басшылығы. Соответствии с экологическим кодексом обязаны свои отходы. Мекемелер экология заңы бойынша техникалық қалдықтарды лақтырып тастамай өндіруші кәсіпорындарға тапсыруға міндетті. Ал тұрғындардың өз еркі, тегін қабылдау ешкімге тиімсіз. Біз барлық жиналған заттарды рет-ретімен ажыратамыз. Пластмассаларын сатып өңдейміз. Темірді темірге тапсырамыз. Батарей, аккумуляторлар залалсыздандырып, украиналық зауытқа өткіземіз. Бүгінде электронды қалдықтар қоқыс жәшіктерінде басқа түрлі қоқыстармен бірге араласып жатуына көпшіліктің көз үйренген. Қоршаған ортаның шамадан тыс ластануы да ешкімге жақсылық әкелмейді. Өндірістік және электронды қалдықтарға әлі күнге дейін құзырлы мекемелердің тиісті шара қолданбауы әрине өте үлкен өкінішті жағдай. Жаңабек Нарф, Олжас Ғаббасов, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, 1-ші қараған телеарнасы. Тылсым табиғат апатынан зардап шеккен Сұрыптау елді мекеніне бүгін көмек жеткізілді. Қалалық әкімшілік пен кәсіпкерлер бұл жақтағы су астына кеткен бір отбасының 19 бас ұсақ малының шығынын толығымен өтеді. Енді маусымның бірінен бастап баспанасыз қалған Алтын Молдабекованың жаңа үйінің құрылысы басталмақ. Елді мекенінің қазіргі жағдайымен танысып қайтқан тілшінің әңгімесі. Биыл күн райының ерте жылынуын кесірінен облысымыздың біраз аймақтарын су басып қалған болатын. Көкпекті ауылын айтпағанда су апаты Сұрыптау елді мекеніне де жеткен еді. Салдарынан адам шығыны болмағанмен 20-дан аса тұрғын үйлер шайылып 19 ұсақ мал қырылған. Ауылдағы шығынды өтеуге білек тұрып кіріскен Қарағанды қаласының әкімшілігі бүгін барлық ұсақ малынан айырған Алтын Молдабековаға қол ұшын созды. Басылқыда біраз мал шығыны болған, сол мал шығынының бүгін біздің кәсіпкерлер, біздің фермерлер мына Қарағанды қаласының айналасындағы бүгін қазір мінекей малды әкеліп, қазір сол
қайғылы болған жердегі жаңа майғы мал қырылған жердегі үйлерге анда тірдей мал әкеліп қазір қолды ұстатамыз қазір келе жатыр атымызда машиналар малмен бірге. Алтын Молдабекова Сұрыптау елді мекенінде жарты ғасырдан астам уақыт өмір сүріп келеді. Бұндай апат өңірімізде бірінші рет орын алып отыр дейді қартана. 20 қойының 19-нан айырылып, жағдай қиындаған отбасына билік өкілдері мен қолашық кәсіпкерлер көмектесті. Билік басындағылар қырылған қойдың барлығын қайтарып, маусым айында жаңадан үй салып беруді жоспарлап отыр. Түгендеген жоқ, менде малым түгел болса, тоңмасын оларды сатсам да күн көремін ғой деп. Сол малдарымды қарадым, мал дегенде сол көздің өзінде жарты метрдің артық осы көзді сағат 8-де таңғы су болды. Соны қарағанда есікті ашқылық қағанда есіктің аузында қойларым, ұсақ малдарым еріліп атты ар жақтан, манан жақтан ана үйдің артынан келеді ғой қораның артынан. Сол толқынменен ана есіктің аузында қуып тыққан ғой. Ірілеу қойларым менің қайсы бір сиырларым аман қапты да ана ұсақ қойларым есіктің аузында көше болып жатыр екен осылай. Алтын апа бүгінгі күннің ерекше екенін айтады. Дене жасқа келген шағында барынан бір күнде айырылған отбасы сеңеуліктердің игісіне дән риза. Төтеннен келген жағдайдан болған шаруа ғой осының бәрі. Мынау акиматтың көмектесіп жатқандарына, әлгі жеке шаруашылық қожайындарына бәріне рахметімді айтамын. Бала шағасының қызығын көрсін, мен де балаларыма деп ұстап отырған малым ғой қартайсам да. Сол енді сіздердің барлығыңызға баршаңызға рахмет. Талғат Қалиұлы, Қайрат Рашид, Берін Жомарт, бірінші қараған телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Жүргізушіге киім ұсынған Эмилио ерлер киім салоны. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюл сауда белгілерімен. Торговая марка «Галвин» представляет эконом-серия «Профиль Галтек» 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Судыңда сұрау бар. Қарқаралы ауданы мемлекеттік орган қызметкерлерінің бастығы қидасы осындай. Үш бірдей мекемеден құрылған мобильдік топ екі күннің өзінде мемлекет пайдасына 160 мың теңге қаражат құйды. Бұл әкімшілік айыппұлдар көрінеді. Жыл басынан бері Қарқаралы аумақтық бөліміне мемлекет пайдасына айыппұлдар өндіру туралы 455 атқару құжаты 23 миллионнан астам теңге түскен. Бүгінде оның 13 миллионы қазынаға қайтарылып, қалғаны орындалу үстінде. Десе де бірнеше мемлекеттік органдар бірлесіп мобильдік топ арқылы рейдке шықты. Мемлекет пайдасына өндіру мақсатында Қарқаралы ауданының прокуратурасы, құқықтық статистика және есеп беру прокуроры, Қарқаралы ауданының ішкі істер бөлімі, жол полиция бөлімі, Қарқаралы аумақтық сот орындаушылар бөлімімен бірлесіп құрылған мобильді топ борышкердің автокөліктерін ұстау бойынша жұмыстар атқарды. Сәуірдің 3-і мен 4-і күні рейдке шыққан орган қызметкерлері құқық бұзушылық 20-дан астам көліктерді тоқтатып, 8 автокөлік айыппұл тұрағына қойылған. Нәтижесінде бір күннің өзінде олар мемлекет пайдасына 160 мың теңге өндірген көрінеді. Рейдтік іс-шаралар жүргізуде. Ол дегеніміз азаматтардың әкімшілік құқық бұзушылық жасағаны үшін салынған әкімшілік айыппұлдарды 30 күннің ішінде өз еркімен төлемесе, мәжбүрлеп төлету түрінде іс-шаралар қолданылады.
Бүгінгі күнге аудан прокуратурасының бастамасымен жүргізіліп жатқан рейдтік іс-шаралардың нәтижесінде 20-дан астам құқық бұзушы тоқтатылып, 8 автокөлік айыппұл тұрағына қойылған. Нәтижесінде мемлекет пайдасына 160 мың теңге айыппұл өндірілген. Қызырлы орган қызметкерлері осындай аудан прокуратурасының бастамасымен жүргізіліп жатқан іс-шара әлі де өз жалғасын табады деп сендіруде. Гүлназия Мирханқызы, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Тәрбиеші қайырымды жүрек. Алғаш рет облысымызда жыл тәрбиешісі байқауы бастау алды. Жезқазған, Сәтбаев, Теміртау, Қарағанды қалаларынан келген 40 тәрбиешінің 15-і іріктеліп, 2-ші кезеңнен сүрінбей өтті. Инновациялық шығармашылығын ортаға салған олар бала тәрбиесіне қалай көңіл бөлетінін сахнада жеткізді. Аймағымыздағы қай шаһардың ұстазы білікті әрі жан-жақты екенін тілшіміз Гүлназия Мирханқызы біліп қайтты. Қарағанды қаласының Алмагүл балабақшасында тәжірибелі мамандардың бірі кәсіби шеберлігі мол, ұжымының зор құрметіне бөленіп жүрген тәрбиешісі Айнагүл Аренова. Ол еңбек жылын осыдан тура 14 жыл бұрын бастаған, содан бері қажырлы еңбегімен көзге түсіп жүрген жан. Балабақша өміріне өз үлесін әрдайым қосуда. Ертеңгіліктер мен мерекелерге өзі бағдарлама жазып, өзі өткізеді. Іріктелген 15 тәрбиешінің қатарында болуы да тынымсыз ізденісінің арқасы болу керек. Үш перзенттің анасы тілі ақау балалардың пластиграфиялық шығармашылығын дамыту әдісімен келіпті. Ол әр сәбидің ойлау, есте сақтау, қол қимылдарын дамытуға әсерін тигізетін көрінеді. Тәрбиеші балабақшасыз өмірін елестете алмайтынын да жасырмады. Мен басқа мамандық таңдасам да мен сол балаларға жақын мамандық таңдаушы едім. Өйткені мен балаларды жақсы көремін. Сол балалардың жан-жақты жетілуіне, Қазақстанның бір жақсы азаматы болып өсуіне өз үлесімді қосқым келеді. Педагогтердің шеберлігін анықтайтын байқау аймағымызда алғашқы рет өткізіліп отыр. Конкурс білім беру және тәрбие үдерісін қамтитын көрінеді. Мектепке дейінгі ұйымдардың қызметкерлерінің беделін көтеріп, білімін дамыту мәселелерін қолдау мақсатында дәстүрге айналады дейді ұйымдастырушылар. Этот конкурс направлен на выявление педагогических работников, именно выявление инновационных работ. Осылайша әр қатысушы әдістемелік дайындығын ортаға салды. Шығармашылық ізденісі, инновациялық идеясы мен кәсіби шеберлігін 6 әділқасы бағалады. Олар ең алдымен қатысушыларға алғыстарын жеткізді. Бұл байқау тәрбиешілердің кәсіби іс тәжірибесін көрсету алаңы болып табылады. Бала тәрбиесіне бар күш-жігерімен өмірін арнаған 15 ұстаздан үздік анықтау қиынға соқты. Десе де әділ баға берушілер 1-ші орынға Гүлдер балабақшасын отырғызды. Ал Алмагүл мектепке дейінгі мекеме 2-ші, Бәйтерек 3-ші орынды қанағат тұтты. Оларға білім беру дамытудың оқу әдістемелік орталығынан электрондық кітап, планшет және DVD табысталды. Айта кетейік, бұл 3 үздік Қарағанды шаһарындағы балабақша педагогтары. Гүлназия Мирханқызы, Айдын Жахан, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Артық ғылым кітапта деп данышпан Абайдың дана сөзімен ұрандатқан кітапхана ұжымы шаһарымыздың 80 жылдық мерейтойына арналған бір апталық іс-шарасының соңғы күнін ұсынды. Жастарды кітапқа ғана емес, мәдени мұраға, халықтың сәндік қолтаңбалы өнеріне баулитын апталықта қыздар шаш өрсе, жігіттеріміз түрлі заттарға қазақи ойы өрді. Тақырыпта толығырақ тілші баяндасын. Қаланың шығармашылық жастарын жинаған апталық Қарағандының 80 жылдығына арналып отыр. Ұйымдастырушылар келушілердің кітапқа деген құштарлығын ояту мақсатында ою өрнек ұлттық киімдерді де насихаттады. Бір бұрышта қошқар мүйізді жастық жатса, үстел үстінде ұлттық нақыштағы өрнектелген амияндар жатты. Ерлан Асатулаев Жайық Бектұров атындағы жасөспірімдер кітапханасының тұрақты келушісі. Қазақ тілі маманы бұл жерден шет ел әдебиеттерінде табу оңай дейді. Ал атқарылып жатқан іс-шара болса, жеткіншектерге кітапты жан-жақты түсіндіруге бағытталған дейді. Бұл бір апталық шарада жан-жақты болды. Тек қана бір қазақ әдебиетін ғана, қазақ тілін ғана дәріптеместен, шетел әдебиетінен де мысалы кешегінде 18-ші сәуірде өткен мынау Шекспирдің шығармашылығы болды. Ромео мен Джульетта, оңғанда жастар жиналып, оқырмандары келіп, оны да қарады. Қазіргі кезде осы кітапхананың өзінде шетел әдебиеттермен де жасөспірімдерге шетел әдебиетімен де таныстыратын бөлім ашылып, жаңадан жалпы жан-жақты бұл бір апта көлемінде кітапхана өзінің бар байлығын, құндылығын жасөспірімдерге көрсете білді. У нас был мастер-класс по плетению, это косички изнутри. Сейчас вот я заплела волосы, теперь распускаю, чтобы она попышнее смотрелась.
Шеберлер сәнді қолтаңбалы өнерлерін жастарға барынша үйретіп жатты. Шаш өрудің түр-түріне қанық мамандар қазақ қыздары атам заманнан бұрымды келген деп насихаттап отырды. Кітаптың құдіреті сол, бабадан келген салт дәстүр мен қол өнер, ұлттық құндылықтарды өзіне сыйдырып келеді. Сондықтан да бұл игі шараны кітапқа деген назарларын аудару мақсатында өткізіп отыр ұйымдастырушылар. Мұның мақсаты әрине осындай шаралар арқылы осы кезінде өзінің әдебиеттен орын алған шығармаларды насихаттау, осы атақты адамдарды жастарға насихаттау болып қалады. Бұл дегеніміз ұлы тұлғалар ұлылыққа кітап арқылы жеткен. Ендеше әрбір осы қоғамдағы адам кітап оқу керек дегенді насихаттау болады. Кітаптың құдіреттілігін насихаттау. Мерекелік күн ән мен биге ұласты. Қаламыздың ұлттық мәдени орталықтарынан келген қонақтар ұсталардың еңбегіне, сән әлеміндегі мамандардың шебер сыныбына, жастардың өнеріне тәнті болды. Гүлназия Мейірханқызы, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жол қозғалысы жас инспектор жасақтарының 21-22 сәуір аралығында 15-ші қалалық слеті болып өтті. Бұл шара КСРО-да 1973 жылдан бері ұйымдастырылуда. Жол қауіпсіздігінің алдын алудағы өткізілген сайысқа белсенді мектеп оқушылары қатысты. Қарағанды қаласы номер 101-ші мектеп лицейінің жас жол инспекторлар отряды сап байқауына дайын. Командир Ошанова. Еркен. Жол қауіпсіздігін сақтау мақсатында жыл бойы мектеп оқушыларын жол полиция мамандары арнайы оқытып, жолда жүру тәртібін үйреткен. Сол жастардың ішінен бүгінде полициялардың көмекші жасақтары қалыптасты. Осы жастардың біліктілігін арттыру және балалардың қатысуымен болатын жол апаттарының алдын алу үшін қала мектебі оқушыларының арасында командалық сайыс өткізілді. Школы. Мектептердің оқушылары жол қауіпсіздігін сақтау конкурсына белсенді қатысуда. Жастарға жолда жүру, жол белгілерін ажырату сияқты жыл бойы қажетті ережелер оқытылады. Бұл шара балалар арасында жол апатын алдын алу азайту мақсатында өткізіледі. Жас жол сақшыларының қалааралық дәстүрлі конкурсына 50-ден астам мектеп қатысқан. 101-ші мектепте сол байқаудың қорытындысы өткізілді. Байқау барысында Қазбек би ауданында 101-ші мектеп лицейі, Октябрь ауданында 95-ші мектеп гимназия бірінші орынды иеленді. Белсенді қатысушыларға департаменттің атынан бағалы сыйлықтар мен дипломдар тапсырылды. Төраға мырза, номер 21-ші мектептің қозғалысын жас инспекторы жасағы сап құрды. Баяндап тұрған бөлімше командирі Макишев. Еркен. Ең бірінші бұл Қазақстан бойынша ең бірінші болып осы Қарағанды қаласында өткен. Сонда 100-ші школда 16-ші мектеп бірінші орын алған. Және де бұл Қарағанды қаламыздың 80 жылдығына байланысты осы уақытта өткізіліп отыр. Сайыстың қорытындысы бойынша ең мықты команда мамыр айында Қарқаралыдағы облыстық слетке қатыспақ. Жастардың жол ережесін жақсы білуі өздерінің өмірінің қауіпсіздігі дейді жол полиция қызметкерлері. Жаңабек Нарф, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздағы каскад алаңында скейтборд пен сырғанау мерзімі ашылды. Жастарымызға арнайы орындар қарастырылмаса да жыл сайын осы жерге жиналу үрдіс болып қалыптасқан. Биыл да жиналған қауым да шек болмады. Скейтборд табандылық пен шеберлікті қажет ететін спорт түрі. Қиын қозғалыстар мен қимыл жасауда аса ұқыптылыққа да баса назар аударған жөн. Каскад алаңына жиналғандардың бірі 25 жастағы Иван Рясков скейтбордпен 2 жыл бойы айналысуда. Бұл спортқа өзінің қызығушылығы алға жетелегенін жасырмаған ол, достарымен келетін бұл алаңда қауіпті жарақаттар алудан да сескенбеді. Любой экстремальный вид спорта он не безопасен. Біз демалыс кездерінде достарымызбен жиналып осы алаңға жиналамыз. Скейтборд өзіме қатты ұнайды. Тіпті бір жерімді сындырып алам деген қорқыныш та оған деген қызығушылықты жоя алмайды. Бір-біріне әртүрлі қимылдарды көрсетуге тырысатын жастардың бұл қылықтарын көргенде өздерінің қауіпсіздіктерін ойламайтындықтары байқалып тұрды. Сатыда тұрып ауада секірумен айналу кімге болмасын оңай тимесі анық. Бір қызығы скейтбордтағылар осындай әрекеттерден өздеріне ләззат алатындығына таң қаласың. Қарағандылықтарға каскад алаңында мұндай ойын түрлерімен айналысуға рұқсат етілмеген. Алайда олардың басқа басар таулары табылмай тұр. Ну, у нас нету приспособленного для этого места. Как бы обращались уже в акимат, они говорят, ну будет, будет, но так и нету. Ну и приходится тут кататься, тут есть ступеньки, вылеты всякие. Ну, отсюда тоже гоняют иногда. Мол, не ломайте.
Көктем мезгілі келген сайын скейтборшылар каскад алаңына телмируден таңар емес. Өмірлеріне қауіпті болса да өздерінің сүйіктісімен айналысуға олар арнайы жер бөлуді қалайды. Мақсат Бисенаев, Хабиден Қыршбек, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті Қарағанды қаласының тұрғындары Нұркен Әбдіров атындағы спорт кешенінің ғимаратында 2014 жылғы 25 сәуірде сағат 10:00-де басталатын бос жұмыс орындары мен бос лауазымдар жәрмеңкесіне қатысуға шақырамыз. Нақты мекенжайы Бұқар Жырау даңғылы 53. Бос орындар жәрмеңкесі сіздерді асыға күтеді. Бүгінге келіп түскен жаңалықтардың реті осында. Егер де қандай да бір қызықты ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше ағайын.